Жаңа жыл қарсаңында еліміздің шекарасы мен тұтастығын қорғап жүрген шекарашыларға тамаша тарту жасалды. Маңғыстау облысындағы Бейне ауданында жаңадан құрылған қос әскери бөлімге намыс пен ерліктің, абырой мен даңқтың белгісі болып табылатын жауынгерлік ту табысталды. Сонымен қатар 50 отбасы жаңа үйге кіріп, қоныс тойын тойлады. Жайлы әрі кең пәтердің кілттерін аймаққа арнайы келген ұлттық қауіпсіздік комитет төрағасының орынбасары шекара қызметінің басшысы Нұрлан Жоламанов табыс етті. Батыс өңірлік басқармасына қарасты қос әскери бөлімге жауынгерлік ту салтанатты түрде табыс етілді. Аталған ту бөлімнің тарихы мен ерлік жолын паш ететін қасиетті белгісі болып табылады. Бейнеудегі 20-87 және 20-36 әскери бөлімдері елбасы жарлығымен қазақ-өзбек шекарасын қырағы қорғау мақсатында жақында ғана құрылған болатын. Бұл жауынгерлік тудың жауапкершілігі зор. Енді сарбаздар мен сардарлар, генералдар осы тудың астында тұрып, еліміздің тәуелсіздігін, аумақтық тұтастығын жанаямай қорғайтын болады. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін және келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Шекарашылар жаңа жылды жаңа үйде қарсы алатын болды. Мұнда 48 пәтерлі 4 тұрғын үй пайдалануға берілді. Сақшылар мұны жаңа жылға жасалған керемет сыйлық деп отыр. Шекарашылар енді жанға жайлы үйлерде отбасыларымен бірге тұратын болды. Алғаш болып қоныс тойын тойлағандардың бірі 15 жылдан бері ел шебінде жүрген аға офицер Рауан Әміров. Бір жарым жыл болды Бейнеу шекарашыларына жұмыс істегеніме. Осы ауылда пәтер жалдап жүрдік. Енді осыған қуаныштымыз. Екі баламен жаңа үйге кіріп осылай. Басшылыққа көп-көп рахмет. Келер жылы шекарашыларға тағы қос тұрғын үй берілетін болды. Осылайша Бейнеу шекара отрядының қызметкерлері 100% баспанамен қамтылады. Бұл елбасы жолдауының орындалып жатқандығының нақты көрінісі дейді бас шекарашы Нұрлан Жоламанов. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысынан.